Бірінші құтышың турында язу ең ауыр ғамәлләрінің бірсідір ол. Жанны тұтырған ярату, һәм сұқлану хисләрін неше кетіп о қағызға түшірігі. Қағазға күшкенде оларының иқласлығы да, күші де юғаласы ма. Хәммә бізнің ерек түрлерінен орын алып, ғымыр бойы бізні ұзата барушы, оңыш ялғышларыны көзләп тұрушы илахи зат, бірінші оқытушы турында язмайда, сөйләмейда кеш мүмкін түгіл. Бірінші шешәкләр, бірінші оқытушыма, тәуге рәхмәтім, тәуге оқытушыма, бірінші сірләрім, бірінші оқытушымда, юрату хисләрім, бірінші оқытушыма. Зәңгәр туманнар артыннан сизелер-сизелмәс кенә жылы қояш нурлары туманнарны іретіп, әйтерсіңлә жиһаннан юкка шығара. Жер йөзі юақтырып, иркенлік әйтіп аңлатып бітірмәслік рәхәтлік күңіліне еркәлі. Қияш нурларына тең сіз бірінші оқытушым. Бала күңіліндәгі шик-шүпхәләрні таратып, мәңгілікке ақ юл сызасыз. Йыллар узған сайын, аларның маңғайларындағы тирән буразналары, күз түплерində келішлігінә жиыршықлары, шоларған шешләрі артқаннан арта бара. Ұлығайсалар да, біздің көңілерді еш болып қалалар бет, алар. Бірінші оқытушым кім сен? Деген сұрау туғанда, көз алдыма бір қолына китап, екінші қолына ақбұр тұтқан, келішлетіп кейінген юағымлы, мүләйім опа, екі оғы көз алдына келіп баса. Мына ол өзіне түбелген бірнеше десте сәмими көзлер алдында хеш тә қаушамыша, қобаланмыша, жеріне жеткіріп дәріс бере. Оңа таба көп мұсыраулы, һәм үміт тулы, шанулы, қызықсынушан көзлер түбелген. Алар хәммәсі де өзлеріне керекли сұрауларға жауап кетелер, жауап іздейлер. Иң гүзел кіші болып хәтірлерді сақланушы да біздің бірінші оқытушыбыз. Неге десегіз, барысына да түзуші, яғымлы тауышлары білән бізні іркелеуші, тыйнақ, әмә шулық вақытты тілепшен, һәммә біз білән дә ортақ тіл тауба алушы, көңілләр бізні көтеруші, кейіпсіз шоқлары бізні сезіп алып, ердәм итерге тұрышушы да бірінші мұғалім бе. Бірінші құтышының күләш езі, яғымлы көз қарашы, тыныш тауышы білән барсында өзіне қаратып, еш көңілерге ашқыш табушы да, илахи бір собырлық, һәм үжәтлік білән мұңа қадар өзләштірілмәген білім деңгізіне алып кіріп кетуші икәні де бізге мәғлум. Дәрісләріні мауықтырғыш, қызықлы алып бара білу ұсталығы, ауыр һәм қатаулы тыйылған темаларыны да жеңіл һәм ауқлайышлы қабыл итуге итәре. Бірінші оқытушыларыбызның тырышып оқысағыз, бишлі белгіләрі алсағыз, тәртіпле, тыйнақ болсағыз, мен үшін сөзінің ең зор бөлігіңіз деген сөзлерін бүгінде хатырлейбіз бе. Бірінші болып қолыбызға қалам тұтып, дозарға, тәуге білім сырларын, міне алмастай тыйылған үрлерін өзләштіріп үйреткен бірінші мұғалім сөзлерін нешік ұнатмақ керек. Оқытушы, кім ғана бұл есімні зор құрмет білән тілге алмай екен? Әр қойсыбызның ескеткіш матур, ұнатылмас хатирелері, шатлық бұршулары, бірінші толқынланулар, нәкміна оқытушы һәм мәктәп білән бәйлі. Бірінші күннен мәктәп бұсағасын отлап кірген тәуге минутлардан алып, бала білән енешеде оның бірінші оқытушысы қатты. Бүгін көрінікілі ғалим де, статус-үші де, мәғрур ил сақшыларымызда, илін, халқын неғмәтлі итуші, ризықландырушы иген үстіруші де, оның мәртәбәлі ұлы есімі алдында башыя. Чөнки теләсә нинди һөнәргә юл башы оқытушының фидакар хезмәте нәтиҗәсендә салына. Ул дөньядагы барлык матур, игелекле, изгелекле сыйфатларны үзенә туплаган. Киң күңеллелек, тырышлык, балаларга шиксез мәхәббәт, намуслылык төшенчәләре иң әүвәл аларга хас. Оқытушының сабырлыгы аналар сабырлыгына тең. Әйе, тормышыбыздагы ауыр һәм катлаулы
сикәлтәле, әмә шулық вақытта сөйнішілі тәсерлергә түрілген ұзын ұзақ юл ұзған. Үз язмышын туған халқы, шықыратлы милләті язмышы білән бәйләген мәқтәбәр шәхіс ол, құтушы. Құтушы. Әлігі сөзіне ішітуге көп өзінің көз алдына нәне қолыбыздан емшақ қына тұтып язарға, хәріф танырға, оқырға, дүния күттәр кейреткен бірінші құтушы біз келеп баса. Нешек кіне болмасын, әр кішіні. Міне ол шын оқытушы дерлік ұстасы бар. Оланы еллар ұзған сайын, сағынып, рәхмәт кесілері білән іске қалады.